өткен жылы жас прозаиктердің мұқтар мағауиннің алғы сөзімен шыққан дауыс атты топтама жинағын талдаған едік көрірмен оқырман жақсы қабылдаған болатын солардың ішінде бақытбек қадыр досқан жылқыбай арман әділбек есбол нұрахмет Әлшер рахат темірлан қылышбек сафина ақтай жәудір нартай санжар бекжанов бол, батан бар еді ал енді осы жастар не жазып жүр бүгінгі хабар сол туралы армысыз ағайын бүгін досқан жылқыбайдың 1847 сегіз атты кітабын талдауға жиналдық автор досқан жылқыбай тұрсынбек башар мен бекзат сымадиярды шақырдық үркерге қош келдіңіздер Шығармаларының әңгімелерінің аты өзі әңгімелерің сенің бірден танылып әлеуметтік желілерде жарияланып оқырмандардың жылы пікірлеріне ие болып жүр көптеген комментарийларда оқып жатырмыз бүгін соның барлығы жинақталған мынау алғашқы жинағың иә осының ішіндегі әңгімелеріңе келейік мен бірінші қояйын деп отырған сұрағым бір жақсы әңгімеңнің аты ә, бокетті тағы бір әңгімеңнің аты матрица содан кейін міне бір әңгімеңнің аты манту енді кітабыңның аты да квант деген атақты атақты деп қояйын енді өйткені елдің бәріне танылып кеткен әңгіме ғой квант деген де әңгімең бар кітабыңның аты да осылай деп тұр міне он неге бұлай қоясың жұмбақ қылып көрсеткің келіп тұр ма бір жағынан ыыы ә, квант пен матрица деген ә, атауды негізінде басында бір жұмыстық рабочий название дейді ғой yeah. сондай қылып қойған тұғым оның атын өзгертуге болатын еді бірақ қазақ әдебиетінде квант дегенде матрица дегенде сөз жоқ. Uh -huh. ә, бұл бір тосын естілсін деп ойладым yeah. оны бір термин ғой енді халықаралық иә yeah. кванттың да матрицаның да бір атына байланысты не жоқ жұмбақ жоқ аса ә, бірақ осы ә, бір қазақ әдебиетінде бұрын болмаған сөз бұрын болмаған термин ә, ретінде қолдандым мен бұлардышы мысалы ә, матрица квант деген нәрселерді ғылыми нәрселерді айтқанменен ғылыми факультеттерде физика химия жақта ә, бірақ біздің әдебиетке ол нәрсені байланыстырып алып келген жоқ еді квант деген әңгіменің атауы бір мезгілде адам екіге бөлініп екі жерде болуы екі жерде бола алуы иә yeah. деген әңгіменің атауын алсақ ол алысқа мағынасыз қарап отыру алысқа мағынасыз қарап отыру манту түсінікті бала кезімізде yeah. талай ем алғанбыз мына жерімізде таңба и yeah. ал енді мына он сегіз қырық жеті деген осы әңгімелер жинағын шығарамын дегенде бұрыннан ойлайтын тұғым мен кітаптың атауы ішіндегі ешқандай әңгімемен аталмауы керек деп өйткені мысалы бөрібайдың тымағын ит алып қашқан қыс ол да әңгіме сондай сондай бір кітап бір әңгімесімен аталас салады да мысалы оралханның кербұғысы сияқты сондықтан студенттерге сабақ беріп жүргенде байқайтыным мен кербұғы деген кітапты оқыдым дейді да ол әңгімелер жинағы ғой сөйтеді дағына кербұғысын оқыдың ба десең оқыдым, оқыдым дейді бірақ ол ішіндегі именно кербұғы деген әңгімені оқымаған басқа әңгімелерді оқыған бірақ оны оқымаған сондай бір шатасулар болмас үшін бір жағынан екінші жағынан тағы да сондай бір өзіме қызық жасағым келді эксперимент жасағым келді ыыы он сегіз қырық жеті деп қоя салып бұл қазақтың соңғы ханының өлген жылы мхм кенесарының ыыы қырғызға бар қай он сегіз қырық жеті деген мың сегіз жүз қырық иә ортасындағы екі нүктені алып тастайтын болсаңыз ол ө, сол кенесарының өлген жылы болып шығады ә, менің бір ойымда бір повесть болған сол повестьті осы не кітаптың негізгі Ә, шығармасы ретінде алғым келген өйткені ол жерде жаңағы абай ә, одан кейін достоевский және шохан үшеуі жолығып әңгіме айту керек болатын семейде бірақ мен оны ә, жаза алмадым мен қазақтың соңғы ханынан кейінгі қазақ өмірі деген нәрсені суреттегім келген тұғын ә, сондықтан осы он сегіз деп қойдым сосын бір мың сегіз жүз қырық жеті егер алыпса, ә, жет деген бір сағат алагеуім сағат бір алагеуім уақыт күн батар шақ ал бізде қазақта андай бір миф әңгімелер көп қой мысалы ыы көгем берейін ба өлең берейін ба деп сұрайтын қария ол бізде қызыр дейді қыдыр дейді бәлкім мүлдем басқа біреу шығар сол адамдарға сол ұйықтап жатқан балаларға сондай алагеуім шақта келеді бейуақ па бейуақта келеді бейуақ сондай ал ешқандай уақытқа жатпайтынба бейуақта келеді иә бейуақта біреудің мазасын алмау керек бейуақыта yeah. бағанағандай ары бері шапқылап ойнамау yeah. керек деген сияқты бір әңгімелер болады ғой иә yeah, сол бір нәрсені yeah. ойладым сосын құранда 18 сегізінші сүре қырық жетінші аят барх uh -huh. бұны мен бірақ ойлаған жоқпын мүлдем uh -huh. бірақ ә, бұл кітап шыққаннан кейін кейіннен бес деген кино шықты ғой веб сериал веб yeah. сериал uh -huh. сол веб сериалдың ә, несі жаңағы бес отыз деген сол бесінші сүре отыз екінші аят екен деп айтты да мен де қарай салып едім uh -huh. ақырзаман туралы не шықты Қытып, аят шықты жаңағы сіздер ә, ақыр заман болатынына шүбә келтірмеңіздер деген сияқты сондықтан қазір осылай айтып жүрмін бірақ негізгі ойымдағы осы нәрсе болатын негізгі тақырыбың жаңағы адамның жан дүниесіндегі мынау ақыр заманға өзіміз жақындап бара жатырмыз өзіміз асықтырып бара жатырмыз соған деген идея ғой шамасы сонда иә сондай ма ал енді тұрсынбек жас жазушы бірақ жақсы танылды оқырманға мен досханның танылуының екі себебі бар шығар деп ойладым біріншісі бәрі бір топырақ созақ асқар сүлейменовтер шыққан жер иә де? қанша дегенмен де топырақтан да бір ерекшеліктер әдебиетке келе ме деп ойлаймын оны жоққа шығаруға болмайды екіншіден білім іздену осы бағанағы әңгімелерінің атын бөлекше қоюы ізденуі жаңағы і ә, кітаптың атында мынай он сегіз қырық жеті деп алып жатуының барлығы осының барлығын өзің қалай қабылдайсың мысалы үшін мына біз тек әдебиетшілер өз қазанымызда қайнап жатқан сияқтымыз ғой енді мынау асқар жұмаділдаев сияқты басқа саладағы мамандарды тыңдасақ оқысақ олар кейде әдебиетті жоққа шығарып та жатқан кездері бар бәріне дін мен әдебиет кінәлі сияқты бір әңгіме айтып жіберетіндер бар біздің өстіп өспей мынау ғылым мен техниканы дамыта алмай технологияның жаңалықтарына ілесе алмай жатқанымыздың барлығы мынандай жасанды интеллект келіп жатқан кезде біз әлі әдебиеттің әңгімесімен жүреміз ба деген сияқты әңгімелер бар Досқан осы сұрақтарға дайын болғысы келген сияқты да іштей қалай ойлайсың иә әрине мен досқармен ә, бүткіл бүткіл шығармашылығымен таныспын және ол біз бірге шығармашылық өсу жолында бірге жүрген замандаспыз оның алғашқы әңгімесінен қалай прозаға келгені көз алдымда барлығы енді қазіргі уақытта жас проекттердің ә, шығарманы тақырыбын бөлекше етіп қоюы ол қазіргі табиғи процесс себебі жаңағы манту деп жатырмыз немесе квант матрицаны алайықшы оқырман тақырыпқа қарап ары қарай өзі ізденсін дейді квант оқып отырып сіз ол әңгіменің желісін ғана есіңізде сақтамайсыз егер ізденімпаз оқырман болса квант қалай пайда болды квант деген не ары қарай сіз макс плантқа кетесіз борға кетесіз эйнштейнге кетесіз квант қалай пайда болды сол жағы мен қызықты сондықтан кез келген автор қазіргі жас авторлар оқырманды ізденуге шақырады яғни таласбектің мынандай өзі бір сөзі бар ғой қазіргі әдебиет дейді оқырман мен автордың арасында оры жатыр дейді де сол ордан өтіп оқырман жоғарғы автордың жанына келгісі келмейді дейді ал керісінше автор ордан төмен түсіп өзінің деңгейін төмендеткісі төмен төмен келмейді дейді иә сондықтан досқан осындай мәселелерді саналы түрде барып тақырыптар ерекше етіп қойып оқырманды ізденімге білімге шақырып отырады бұл әңгіменің екінші миссиясы деп қарау керек дұрыс бекзат сенің пікірің осы сұраққа біз бәріміз студент кезімізден бірге болдық тағына ыыы әрбір әңгіменің жазылған сәті жазылғаннан кейінгі оқырманға кең кейін оқырманға жол тартпай тұрып міндетті түрде оны алғашқы оқырмандары болдық соның бәрінен хабарымыз бар мен жаңа айтқым келетіні кітаптың атауына байланысты он сегіз қырық жеті бұл қалай болғанда да он сегіз қырық жеті кейінгі құраннан алынған мағынасы кейіннен деп отыр ғой досқанның да өзі иә бұл мың сегіз жүз қырық жетімен негізінен көбірек байланысты болды деп ойлаймын себебі қазір мүлде құндылықтар алмасты дағыны бұрынғы біздің феодалдық кезеңдегі өмір салтымызды қаралау қазіргі оқыған қазіргі заманауи көзқарастармен қарайтын адамдардың әсіресе жастардың көбісі біздің бұрынғы құндылықтарымыздың көбісін жоққа шығаратын болды оның ішінде феодалдық яғни оның әйелдің теңдігі жоқ болды феминистер шықты әйелдің теңдігінің жоқ болуы қыздардың жаңағ малға сатылды деген секілді монархиялық билеушілік хандар біздің қазақты қаншама ғасырға кешіктірді дамуын деген сияқты көптеген пікірлер айтылады қазір біздегі кейбір кертартпа қазіргі заманға сәйкес келмейтін шын мәнісінде бізде өзгеру керек қаншама түсініктер ұғымдар болды бірақ біз ол ұғымдардың мәселен әменгерлік өткенде ғана осы туралы әңгімелестік қой әменгерлік секілді салттар ол уақытында үлкен қоғамдық тек қана бір адамдардың бір әулеттің ғана тағдыры емес бүкіл қоғамдық кәдімгі үлкен маңызға ие дәстүрдің бірі болды себебі ол заманда әйел заты қаңғып қалатын еді оны төркіні де қабылдап алмайтын еді ана жиендер босқа далада қалып жетім болып өсетін еді ал оны сол әулетте алып қалып үлкен мәнге ие болды ал қазір ол құндылығын жойды ал біз енді қазір келіп алып көптеген осындай дүниелерді кінәлай береміз де қазақ кезінде өйтті өйтті деп жоқ О, сол секілді хандық төрелер дәуірінің де қазақта үлкен мағынаға ие болды үлкен мағынаға ие болды бірақ ол дәурен аяқталды ол дәуір өтті қазір біз басқаша формацияға ауыстық осы кезеңде қайтадан сол кезеңді мүлде қатты қаралау болып жатыр бір жағы ә бұл досханның бұл руға байланысты мәселе емес досханның тікелей сол хан екендігінде төре тұқымнан шыққандығында бұл оның ә, әлі де болса қазақ қазақ мәдениетінде қазақ өмірінде бұл әулеттің әлі де болса он ә, сегіз қырық жетідегі соңғы ханнан кейін де оның үні бар екенін ә, таныту осы өз бағытында осы рухани бағытта таныту болды деп қой ойлаймын бәрекелді досхан осы мына дауыс деген жас прозаиктердің жаңа мен көрсеттім кітабын талдадық қой сол кезде сенің квант деген әңгімеңді талдаған кезде мен басқаша сұрақ қойдым сәл басқаша талдадым бүгін сол бір жаңа ой келді маған осы қайталап оқыған кезімде Ді негізі жаңа айтқанымыздай ә, бір адамның бір мезгілде екі жерде бола алуына байланысты нәрсе ғой иә былай қарасаң нағыз мынау жасанды интеллекттің соң тұсына соның сұрақтарына келетін сияқты бір қарасаң қазір қарасам енді адамдардың барлығы өзінің орнында жүрмеген сияқты мен анау қызмет жұмыс деген нәрселерді айтып отырған жоқпын адамдардың күнделікті өмірдегі өзінің орнында емес сияқты орнықсыз сияқты былай қарап тұрасың да ойлайсың осы адам орынды емес қалпта, басқа қалыпта басқа болмыста басқа орында жүру керек қой деген ой келеді қарап тұрсаң мен бір әңгімеңе жаңа идея бергім келіп тұр ма жоқ әлде мен дұрыс болжадым ба Үх, Үх. Ә, бұл нәрсені ойлаған емеспін бұл оқырманның интерпретациясы болса керек өзіндік бұл шығарма жазылғаннан кейін қазақ ұлттық университетінде көп талқылауға түсті магистранттар докторанттар мен сөзірді, сол жерде магистратурада оқитын сол ә, сол кезде бір 30 отызға тарта топқа талдауға кірдім мен мен сол жерде не түрлі талдаулар естідім осы әңгімеге байланысты бұның бір математикалық формуласын шығарғандар болды таблица арқылы әрбір тармақты талдағандар болды не түрлі пікірлер айтылды бірақ менің пікірімдегі жалғыз нәрсе бұл тағдыр деген нәрсе болды да неге адамдар Ө, барлық тағдырын құдай жазып қояды да неге олар соңында бірақ жұмақ тозаққа бөліну керек иә ол бір құдайдың бір ойыны сияқты нәрсе ғой бұл ше былай келгенде yeah. сенің тағдырыңды жазып қояды екен бірақ соңында сен не жұмаққа не тозаққа барасың yeah. жазушылар одағының құрылтайы кезінде ә, мереке құлкенов айтты ғой мынау оппозиционер болу бұл мемлекетке қарсылық емес жаңағы басшыға қарсы қарсылық болмау керек деп yeah. негізінде жазушының өзі оппозиционер деді ғой иә негізінде жазушы шынымен оппозиционер ол кәдімгі тұла бойымен ең бірінші басын құдайға қарсылықтан бастайды ше құдаймен бақталастықтан бастайды өйткені екеуінің де белгілі бір есепте бойында жаратушылық қабілет бар ғой бір әлем жарата алатын басқа қылады сонда ең бірінші құдайға деген қарсылығы болады содан ол қалады одан кейін бір әдебиеттегі бір белгілі бір мәселелерге ал тіпті қолынан ештеңе келмей жаза алмай қалған кісілер алдыңғы буынға қарсылыққа шығады <ган -тіпті> шалдар кетсе ғой бүкіл оның шығармашылығына бүкіл оның бір жазалмай алмай жүргеніне сол бір шалдар кінәлі сияқты болып сондай көз адамдар жалпы тұтастай қарсылық ә, менде де сол бір ыыы ә, есімде қарсылық қалды бір күні бекіз ағам екеуміз болса жолдан өтіп бара жатып жаңағы осы тағдыр мәселесіне байланысты әңгіме айтыпжатынбыз сол кезде айтып ады құдайдың іші пісіп кеткен шығар депше? сол сияқты мен бірақ іздене келе басқа келе өзіме бір жауап тапқандай болдым да құдайдың сол бір тағдыр жазуына ше ол сенің тағдырыңды жазды бірақ мың миллион тағ... таңдаулармен бірге жазып қойды иә yeah. жалғыз жол мынау сенің тікеден тіке осымен жүресің болды деп жазған жазылған жоқ біздің тағдырымыз ше біздің тағдырымыз ағаш сияқты деп діңі басталады өзің таңдамайсың туғаныңды қай кезде қалай и одан ары қарай бөлініп бөлініп кете береді бүкіл таңдау сен мысалы бүгін менің мысалы келуім келмеуім сіздің осы жерге келуіңіз келмеуіңіз бәрі таңдау егер сіз келмеген болсаңыз мүлдем басқа тағдырдың линиясына түсер едіңіз мен де ә, белгілі бір есепте ә, бұл енді сөзім асылық болатын шығар бірақ ә, бір құдайды ақтап алғым келді ше тағдыр мәселесінде мен керісінше ойладым осы әңгімені оқыған кезде мысалы үшін жаңағы өзің айтқандай маңдайға жазылған тағдыр дейді ғой біз қазір көптеген стандарттардан кеткіміз келеді ғой қазір иә yeah? uh -huh. бәрі өткенмен қалдырғымыз келеді uh -huh. жаңа шекараны бұзып бір жаңа кеңістікке шыққымыз келеді соның ішінде енді оны жасыратын не бар енді ол құдайсыздық емес қазір мына дінде де осындай бір қозғалыстар бар сияқты uh -huh. көрінеді мен сол жерден де бір белгілі бір стандарттар қойып тастаған бір шекаралар соның барлығынан бұзып өткіміз келеді осы жерде маңдайға жазылған тағдыр деген кейде қолды бір ә, бәрінен баз кешкендей болмай адам өзінің жолын өзі таңдауы керек деген сияқты нәрсе ма деп те жобаладым мысалы үшін сенің кейіпкерің бүкіл істерінің кезінде істеген әрекеттерінің кезінде енді сюжетті қайталамай ақ әрекеттердің кезінде екі түрлі әрекет жасауға мүмкіндігі бар екі түрлі әрекеті де бір біріне қарама қарсы бір жолға бастаса екіншісі басқа жолға бастайды соның екеуінде қайсысы ол өзінің адам ретінде сақтап қалады қайсысында ары таза болады қайсысында ол бір құндылықтардың шеңберінде болады қайсысында ол құндылықтардан шығып өзін аяқтың астына тастайды дегенде идеялар жатқан шығар деп ойладым дұрыс па миллиард таңдау бар иә және де құдайдың мен ойымша ұлы жазушы иә yeah. қасиеті де сонда ол сол бір миллиард таңдауды та жол жолымен жасып қойды аха түсіндім бекзат осы әңгіме туралы біздің айтып отқандарымыз өзі бір көкейіңе қонып отыр әлде сенің ойыңда басқа нәрсе тұрма. ма бұл әңгіме өзі көптеген талдауларға шақырат байқасаң иә әркім өзінше талдап әкетуіне болатын сияқты бұл жерде тағы бір мәселе жаңа сіздер айтып вотқаннан шығады таңдау мәселесі тұр ғой ага. қазір біз таңдағымыз келеді Ө, президент таңдағымыз келеді кез келген қоғамдық әлеуметтік мәселелерге байланысты өз үнімізді өз таңдауымызды білдіргіміз келеді және ұсақ түйек әрбір киетін киімімізге дейін жейтін тамағымызға дейін барлық нәрсені шын мәнінде біз таңдаймыз ал бірақ біз ол таңдауды жасағаннан кейін ол таңдауды екінші рет бөлек қайтадан жасау мүмкін емес ол сол сәтте сол мезетте өтті ал сол бір кішкентай таңдауымыз біздің кейінгі боларымызға кейінгі болашағымызға үлкен әсерін тигізуі де мүмкін тіптен әлемде осы таңдау өз біз өзіміз өзіміз сайлауымыз керек өзіміз таңдау жасауымыз керек деген қаншама үлкен қозғалыстар болады осы таңдау мәселесінің екі жақты қарауға үш жақты төрт жақты квант тіптен тек бір мезетте екі оқиғаның қатар болуы емес ол сансыз оқиғалардың қатар болуы бұны квантқа байланысты алдында әңгіме болған кезде біз әдебиетшілердің бірі айтты бұл дін біздегі діндегі хәлге ену яғни сопылық іліміндегі хал бізде мынандай аңыздар көп қой бір сәтте ол ө, түскі намазын барып тұрып иә меккеге барып оқып келіп кешкі намазын осы түркістанда оқи беретін болған деген секілді бір афсеналар айтылып жататын бұны шындыққа жанасты дегенге мысалы адам өзін кванттың да мәні сол емес па өзін сананы соншалықты үлкен деңгейге жеткізе алған кезде ол молекулаларды өзінің атомдарын ыдырата алады ең жұмсақ ең шексіздікке дейін ыдырата алады яғни біздің кез келген осындағы мына бокал болсын үстел болсын кітап болсын осының құрамындағы барлық элементтер біздің де бойымызда бар бұл элемент ә, мына дүниеде тығыздау болуы мүмкін ал біз атомдары ал бізде ол кішкене жайылған болуы мүмкін соны егер біз, біз үлкен мәнге дейін шексіздікке дейін ыдырата алатын болсақ біз одан ешқандай кедергісіз өтіп кете алуымыз мүмкін дегенді түсіндіреді ғой яғни ә, бұл жерде де сол ары қарай таңдау шығады да біз бір ғана таңдауға шын өмірде мүмкіндігіміз бар а бірақ бұл шығармада егер біз бірнеше таңдай таңдау жасай алсақ қалай болуы мүмкін еді ол біздің үлкен тағдырымызға сол біздің маңдайымызға жазылған тағдырға әсер ете алуы мүмкін бе деген мәселе шығатын шығар тұрсынбек сенің пікірің ғылым жағынан алып қарайықшы мына ә. жалпы квантта жаңағы макро мен микроорганизмдердің бөлінуі молекула атомға бөлінеді дейміз иә жалпы мынау кванттық физикада физикада нильспор мен эйнштейннің былайша айтқанда таласы ғой біреуі бір жақты қолдайды екіншісі оған қарсы шығады деген сияқты ә, солардың таласында ыыы ә, шредингер деген ғалым болатын жалпы шридингер деген ғалымның шредингер мысығы деген теориясы бар яғни ол ойша жасалған теория ә, сол бойынша 1930 тоғыз жүз жылдары ә, эксперимент жасалған егер мысықты бір қорапқа салып қойып жанына улы атымды жарылысқа қойып қойсақ бір сағаттан кейін не болады не мысық ә, бір сағатта атым жарылып кетіп өледі немесе ол тірі қалады Ө, бірақ сол бір сағат ішінде ол өлі тірі тұрады яғни екі күйде ө, бұл дәлелденбеген ғылыми теория осы жағынан алып қарағанда бұл кейіпкердің бір уақытта бірнеше жерде болуы оқиға аяқталғанша не ол камиге үйленеді немесе ол арайды таңдайды деген сияқты әңгіменің іі түйіні бәрібір сол сіздер айтқан таңдауға келіп тіреледі бұл мәселелер ыыы кино өнерінде де болсын әдебиет өнерінде көп қозғалды кинода бұл туралы господин никто люси деген сияқты фильмдер түсірілді сондықтан адам не таңдаса да сол таңдауына былайша айтқанда риза болу керек дұрыс аха рахмет басқа әңгімелерге көшейік иә жаңағындай әңгімелердің атын өзгеше бір терминдермен қойып отырып жұрттар ойлауы мүмкін енді кітапты оқымағандар да бар ғой қалың оқырманның арасында сюжетте сондай бір жасанды интеллект сияқты мынау илон масктың бір тақырыптары сияқты деп ойлауы мүмкін а жоқ ол жерде сюжеттің бәрі ауылдың қаланың қалаға көшіп келген қазір қалада қазақтардың ортасы болды ғой енді иә yeah. бұрын қала десе басқа тілдерді біз. иә қазір көшеде бәрі қазақша сөйлеп жүреді өзіміз қарадомалақтар деген сияқты сюжеттің бәріне ауылдың оқиғалары алынады бағанағы бокетті деген әңгіменді алайықшы сол бокетті деген әңгімеңде әкесі шешесі үш қызымен бірге е, автозға келіп отырады ауылдың көріністері жай ғана не заманнан болып ауылдың көріністері тіпті анау үш қызымен екеуі бар, автоздың арт отырады күн ыстық автоздың іші бүк болып тұрады соның өзінде де олар ана артынан мотор қыздырып тұрған орындықта ең соңғы орындықта отырады иә бәрі қалаға бағанағы үш қызға киім алуға келе жатады үшеуін суреттейсің әдемілеп үлкен қызғандай, орташа қыз кіші қыз солардың мінезі барлық әңгімесі бәрі бір нәрседен әйтеуір үміт еткендей бір қуанып келе жатыр сол кезде ә, шешесі ә, ана ортаншы қызына ғой деймін бір отан туралы өлеңді жаттатқызады соны жаттадың ба сабақта ұялып қалма деп онда мектепке дайындалып келе жатыр ғой сол қалаға келіп базарға кірген бір саудалап тұрған кезде темекі шегіп әкесі ә, бір жаққа бұрыла бергенде анау сөренің жанына қойып қойған сөмкесін ұрлап кетеді да бүкіл ақшаны алып кетіп солардың барлығы тура сол қалыпта автобуспен қайтадан қайтып келе жатады үміт жоқ бәрінің қабағы түсіп кеткен анау ортаншы шығыс жылап жылап көзіне жасалып қояды сонда да қоймай шешесі ана отан туралы өлеңді қайтадан жаттады сонда ол ойлайды бұл өлеңді мен не үшін жаттап отырмын деп ана түсінбейді иә бүгінгі кездегі ситуациялар бүгінгі кездегі жағдайлар қарап отырсаң ал енді осыны қарап отырсаң бағанағы бізде бұрын бізде осы отыз жылдықтың ішінде сәнге айналды ғой мода болды ғой ана бір елу елдің қатарына қосыламыз отыз жылдан кейін қалай болады деген сияқты әңгімелер иә соның барлығы өзек етіп алынған былайша айтқанда халықтың тағдыры ғой бүгінгі күн өзіміздің басымыздан өтіп жатқан тағдырлар мен дұрыс айтып отырмын ба осы сюжетті бәрін әдейі осылай алдың ба иә ыыы басында негізінде ыыы кинода нелинейное повествование дейтін бар жаңағы әдебиетте де көп қолданылады ғой жаңағы бір линияға сыймайтын бас аяғында аяғы басында баяндалу ол да сондай және де барлық бөлімнің басында белгілі бір нелер бар мекендер уақыт жазылып yeah, тұрады уақыт жазылып тұрады ыы отыз бірінші тамыз иә yeah. ар жағында қыркүйек дайын тұр ғой yeah. мектептің yeah. қарсаңд отыз бірінші ауыл отыз бірінші тамыз таң сағат жеті иә yeah. деген сияқты одан кейін солай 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 uh -huh. бокетто деген шығармада жалпы мен сол сол кездерде болса керек бір мемлекеттің ә, жалпы дәл осылай кете берсе бір ыы ә, болашағына деген бір сенімсіздік болды да менде ше көп бір көңіл күйің түсетін і ә, сенбейтін былайша ейкенде болашаққа мәнсіз қарау иә талай өткелектен өттік қой иә иә сол нәрсе болды бір ә, көңілде алаң бар және де бір күдік бар осы нәрселердің барығн белгім келді негізінде ә, осы нәрселерді постмодернизм дейді ғой қазір мынау yeah. бір нәрсеге күдікпен қарау бір нәрсеге алаңмен қарау бұның барлығы бір постмодернистік элементтер деп атайт және де сарказм болу керек дейді бұда да сондай бір ащы сарказм бар шығар соның барлығы бір постмодернистік элемент болғаныменен ол нәрсені мен өзім ойлаған жоқпын постмодернистік екен басқа екен деп бірақ постмодернизм емес бізге бір қазаққа постмодернизмді алмастыратын басқаша сөз керек сияқты өйткені біздің танымдағы енді гиперреализм деп алып жүр ғой yeah, иә біздің танымдағы көзқарас біздің танымдағы біздің дамуымыздағы постмодернизм мүлдем басқа болу керек шығар тұрсынбек қалай ойлайсың осы шығармалардың барлығы бәрібір ауыл көріністері бәрібір иә осы қалаға келген жастардың көріністері өздерінің орнын іздеп жүрген былай қарасаң бір мазасыз көріністер мазасыз көрі. сырттай қарасаң бір жаймен өтіп жатқан сияқты ал ішіне үңілсең бір сұмдық мазасыздық бар сұмдық барлығы бірдеңкеге алаңдайды қарасаң біз жасанды интеллекттің заманында осындай өмірмен соған қалай кіргеміз деген сияқты бір сұрақ тіпті бір ыыы ә, сөйлемде менің есімде қалып қойыпты жасанды интеллект дегеніңіз өзін өзі жеп тынады деген сияқты бір жерінде көріп қалған сияқтымын шатасуым да мүмкін бірақ көрген сияқтымын қалай ойлайсың осы әңгімелерді осы шығармаларды автор бұрынғы дәстүрлі әдебиеттен кеткісі келеді бірақ бәрібір сол дәстүрлі әдебиеттің сюжеттеріне ыыы орала береді осы жөнінде не айтасың досқан өзі ауылдың баласы ауылдан ға. шықты ә, балалық шағында естелігнің бәрі ауылдан иә сондықтан оның дәстүрлі әдебиеттегі ауыл тақырыбына баруы да табиғи ә, бірақ ә, сіз әңгімелерінің бір рет ретімен оқитын болсаңыз ә, жазылған оның ә, ауылдан шығып қала өміріне қалай ауысқаны ә, қаладағы ситуацияларды қалай бергенін куә боласыз өзіңіз айтып өткендей бір мазасыздық асығыстық бар деп айттыңыз ғой ол да автордың өзінің бейнесі қазіргі жастардың бейнесі ол қазіргі жастарда барлығы асығыс өмір барлығында мазасыздық бар барлығы бір емес бірнеше жұмыс істейді деген сияқты міне осы ситуациялардың барлығын қазіргі жастардың бейнесін қоса келгенде иә бұл барлық әңгімеде осы мазасыздық осы күй қазіргі сәт бейнеленген бекзат мен Досқанның тілі жөнінде көп іштен көп айтпаймын өйткені тілі жақсы өйткені шыққан ортасы да сондай бір қызық сөйлем кездестірдім жақсы кездестірдім. мына иттің жасы деген әңгімесінде Бір әңгіме ол туралы емес міне тауық қораның жанынан жапсарластырыла салынған үйшігінің алдында кеуіп кеткен қу сүйекті қызғанғанда екі аяғының арасына ала түсіп байғасқа жатыр міне бір тәуелділік жалғау нң деген сияқты кездескен кезде біз содан қашамыз бір қолдансақ екінші сөйлемді басқаша келтіргіміз келмейді Бағана кешке дейін бұл жерде үш рет тәуелдік жалғау жалғанып тұр бір сөйлемнің ішінде үш рет сыншылар оқыса сынауы мүмкін бірақ менің көкейіме қонды әдемі жақсы жарасымды берілген бізде бір тілдік ізденістерінде бір осындай бір жаңалықтарды енгізгісі келет. әдейі мынау бір жаңағы айтқанымдай бұл жағынан да бір стандарттардан қашқысы келетін сияқты бір сәттер бар бағана постмодернизм туралы айтып қалды ғой біз басқаша айтсақ деп мына жестокий реализм деген бар содан кейін постмодернизмді гиперреализм деп алсақ қайтады деп жүрген адамдар бар бұл кейіпкерлерін бір аяушылықпен жазатын сияқты а бірақ соңғы жағына келсең кейіпкерлерін аямайды аямайды тіпті бір жаның жан дүниең бір өзі бір біртүрлі болып өзіңді бір қолайсыз сезініп отқан сияқты болып ы ә, елестейсің иттің көз жасы деп мына иттің жасы деген мысалы үшін адамға қатысты айтып отыр иә әңгімені еске түсіріп көріңдерші не айтасыңдар досхан әуелде студент кезінде ауылдағы өмірге ғым, атасына қатысты дүниелерді көп жазып жүрді бір, бір сағыныш сағынышын көп жазып жүрді сағынышты жазып отығаннан кейін ол жерде міндетті түрде бір сағыныштың бір тәтті бір сағыныштың леб есіп тұрады ол әңілерді, негізінде бірақ кейіннен досхан бір аяулы әңгіме сияқты көрініп тұр иә иә кейіннен досхан университетті бітірген соң ә, ересек өмірге бәріміз араласа бастаған кезде ол мүлде бөлек біз ойламағандай қиындықтар түрлі өмірдің бір үлкен үлкен баспалдақтар болады екен бұлар кездескен кезде адамды одан сайын шыңдай түседі екен да бұл шығармашылықты да одан сайын көзқарастарыңды да әбден шыңдайды екен yeah. сол кезде досхан тағы да бірнеше әңгіме жазды бұл әңгімелердің кейіпкерлері қаладағы жастардың өмірі болды ал ол жерден ол жерде сағыныш болмағандықтан мүмкін бұл кезде досхан тіптен кәсібиленді яғни ол өзінің кейіпкерлерін жаңағыдай сіз айтқандай қатал реализммен қарайтындай ешқандай оларға аяушылық танытпайтындай сондай әңгімелер тудыра бастады ғой yeah. иә мен өзі сұрағыма өзім қайтадан оралайыншы өңкей тәуелділік жалғауларынан тұратын сөйлемді әдейі оқығанмын сол кезде мынау байғасқа деген ит бір кеуіп кеткен сүйек қой енді мұжитын ештеңкесі қалмаған соны екі аяғының ортасына алып бауырымен басып жатып ары өткен бері өткеннен қызғанып ырылдап ырылдап қояды иә yeah. болды Бо ол байғасқа деген деп атаған ат қойған ит туралы басқа мүлдем мәңгіме жоқ оның ішінде ештеңе жоқ ары қарай кейіпкердің ә, апасы мен жаңадан түскен келін жеңешесі яғни жеңгесі кейіпкердің екеуінің арасындағы оқиға өрбиді ана апасы айтады ана балаға ә, жүрші анау холодильникті ә, сарайға ә, ә, шығарып қояйық дейдідейді Содан иә бастырмаға деп біз бастырмаға шығарып қоядық бастырма деп ана сырттағы ошақты айтады сырттағы ошақ бастырмаға шығарып қояйық дейді сонда жеңеше әңгімеге араласады ыы жеңгесі яғни келіні оны не қыласыздар ой бастырманың қасына қойып десе ана кісі айтады әртүрлі заттар салып қоямыз ғой дейді және оны сабындап жуып қояды жарқыратып түкке жарамай қалған ескі холодильник қой баяғыда келін болып түскенде өзімен бірге келген және сол үйдің көп жылдар сәні болған холодильник қой енді одан да бағанағы қоқысқа шығарып тастау керек еді ғой дейді бағанағы келін сол апаның яғни жасы келген кісінің жанын қатты жарақаттайды былай қарасаңыз үйреншікті бір ылғи жазылып жүрген қазақи шығармаларда дәстүрлі бар иә аяқ жағын оқиын. өз жұмысымен әуестеніп кеткен сонша апам кешкі асқа кешігіп келді жаңағы оқиға қатты әсер еткен ғой енді айтып жеңгем құйған шайға қолын соза беріп сен де ене боларсың иттің жасына сен де жетерсің дейді Бағана, иттің жасы деп отыр ғой өзінің жасы келген жасын иә иә ана есіне не түсті екен дегеннен кейін бүйтеді ауыл тыныштапты автобус айдайтын сақаң да белгісіз бір әннің әуеніне салып ыңылдап ағаш жонып отыратын қоқаң жоқ тек баяғы байғасқа ғана өз үйшігінің жанында сол баяғы сүйекті қармана түсіп ауық ауық үріп қояды дымға жарамсыз оны несіне қызғанады екен дейді сүйекпен холодильникті параллельді түрде алып отыр ғой әрі иттің жасы деп байғасқа деген итті деп аталатын итті бірақ жерде ға, әңгімеге еңгізе отырып осындай қорытынды беріп отыр yeah? былай қарасаңыз дәстүр дәстүрлі сюжет дәстүрлі әңгіме бірақ қорытындысы мүлдем басқа осы жөнінде не ойларыңыз барң жасы досқанның алғашқы жазылған әңгімелерінің бірі х сол кезден ақ ә, досқанның прозаға қалай келетіні белгілі болған х бұл жерде эгоизм шығар меніңше бұл жерде шығарманың басты тақырыбы мен ә... айтқым ә... келеді ә... осы жерде х атам маған баяғыда ертегі айтып беретін біз атам екеуміз ауылдың ауылдың сыртында өз кооператив құлап қалды совхоз құлап қалды сосын кооператив құрылды кооперативтен біз ауыл бөлініп шықтық бір жиырма шақты үй сөйттік ә, сол жиырма шақты үй ү әрқайсысы әртүрлі жаңағы егін егетін болды ғой біреуі пияз егеді біреуі картоп егеді біреу мен атам екеуміз қауындармыз ектік жаңағы сол жиырма үй бірігіп анаған көмектесеміз ана сөйтіп күздің соңында соны күзде соны бөлісіп аламыз бүкіл жиырма үй бөлісіп алатын соы сол атам екеуміз егіннің басында жатамыз қауындармыз жеп атам екеуміз атам өзі әдебиетші менің Ө, сол ертегі айтып береді бір күні дейді адам құдайдан жас сұрап келіпті дейді маған қанша жас бересіз деп дейді сөйтсе отыз жас беремін сен адам бүкіл жер бетінде бәрінің басшысы боласың деп дейді отыз жас аз болады маған деп дейді адам сөйтсе күте тұр онда қазір жас артылса көреміз депті дейді сөйтіп ешек келпті дейді ешекке дейді саған да отыз жас беремін бірақ өмір бойы етің арам болып еңбек етесің маған қажет емес маған он жас жетеді жиырма жастық адамға берді дейді одан ит кепті дейді итке айтыпты дейді сен есікті қарауылдап жуынды жеп жүресің саған да отыз жас маған да он жас жетеді жиырма жасты адамға беремін деп сонда мынау елу менен жетпіс жастың арасында адам иттің жасында өмір сүреді екен дейді да ол деген мынау мысалы отыз жас өзінің жасында өмір сүреді ештеңеден қорықпайды жүреді жас кезі сосын отыз бен елу жастың арасында еңбек етеді ешек сияқты бала шағасы үшін дүние жинайды сосын елу жас пен жетпіс жастың арасында сол бұрынғы жинаған әбден ескіріп қалған дүниелерін қызғанады мхм тастағысы келмейді соны қорғайды былайша келгенде бұл өзі жиған құндылықтарды қорғауы ғой ә, ыыы менің апамның ше мен алғашында әңгімені жазған кезде жеңешеме деген үлкен ренішпен ә, апамды бір сонша қатты аяулы жақсы көре отырып жаздым да бірақ өзім кейіннен былай іздене келе өзім оқи келе белгілі бір есепте келін деген бір жаңалық екенін ол жаңалықсыз болмайтынын бәрібір ол бір ескі нәрседен бас керек екенін ұғып бұл әңгімені кейіннен бір қайта өзгертіп жазып шықтым негізінде қазір медиа коммуникацияның ө, заманы келді бұл бағанағы жасанды интеллект сияқты медиа коммуникация дегенде дүниені қамту жағынан бұрын енді жер шарын көз алдыңа елестет десе бізде жер шарының өзі глобусты көз алдымызға елестететінбіз ғой бүгін жер шарын көз алдыңа елестет десе оның бетіндегі айқыш ұйқыш жерді шырмап алған интернеттік желілерді көз алдымызға елестетеміз иә медиакоммуникацияның заманы мүлдем басқа ғой соны мен кейде ойлаймын бұл әдеби тілдің нормасы бізді белгілі бір дәрежеде шектей ма деп ойлаймын бұл әдеби тілдің нормыса, мен осы соцреализм екеуі бір бірімен қатар туған нәрсе ма деп күдіктенемін себебі бәріміз бұлақ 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 деп айтамыз сөйтіп жазамыз ал абай бастау деп жазған біз бәріміз ер адамның үстіне киген көйлек көйлек деп жазамыз айтамыз ал абай оны әйелдердікінен бөлектеп жи деп жазған иә ал енді мына медиа коммуникация ақпарат бұрынғыдай жоғардан тарамай, төменнен тарайды ғой енді екінің бір ақпарат таратып жатыр иә сонда қарасаң диалект сөздер жаргон сөздер бағанағындай барлығы араласып кетті қазір біз бір тілдің өзі бір еркіндікке шыққан сияқты тілдің өзінің бір еркіндігі бар сияқты жазғандарықарсаң ұйқының піспегені деген сөз оқыдымс а мен өмір кездестірмегенмін және өзіме біртүрлі көрінді осы сенің бір диалектің ба а, не ол атамның сөзі менің атаңның сөзі иә yeah, ол біздің ауылда қолданылмайтын сияқты көп бірақ ә, yeah. ә, атам баяғыда жаңағы кейін ө есейе келе түнімен далада жүрсін таңертең келіп шай ішіп отрсаң ұйқың да пісті ма деп сұрайтын аха ага, ага. сол ал енді мына сөзіңізше қазақ екі туып бір қалғаның ба деп айтады иә yeah. а мына жерде әлде қате кеткен ба екі туып егізіңнің ек сыңары ма еді дейді иә yeah. екі туып егізіңнің ек сыңары ма дегенде сендер жақта солай айтыл айтылады кейде иә екі туып бір қалғаның ба деген сияқты да айтылады бірақ yeah. екі туып егізіңнің ек сыңа екі адамнан туып егіз болыппең деген сөз ғой былайша ага, ага, айтқандаш сол екі ек адамнан тусаң да егізсің ба егіздей жүресіңдер ғой деген сияқты yeah, yeah, yeah. сөзге келеді ал енді осыған байланысты жаңа ана бір бір сөйлемді әдейі айтып отырмын ғой бір сөйлемнің ішінде үш бірдей тәуелділік жалғауы жалғанып тұр қазір оны бір пысық редакторға берсең бағанағы тәуелділік жалғауларын бәрін алып тастайды мхм бір бірден кештесе, десе бірдеңе бірдеңке деп қояды мысалы үшін қысқа шолақ бір мейірің қанбай қалатын сияқты ал енді мынау медиа коммуникацияның келуіне әдеби тілдік нормалардың бұзылуына байланысты қазір тілдік қолданыстар еркін ғой тіл өзінің табиғи даму жолына түскен сияқты осы қалай ойлайсың енді сендер үшеуіңде жазу жазып жүрген жігітсіңдер ғой осындай бір табиғи жолға түсуіміз керек па біздің және басқа елдердің тәжірибесінен ә, мысалдарың бар ма енді шетел әдебиетінде оқисыңдар ғой ақжелең деген сценарий жазып сізге оқуға беріп иә сіз оқып пікір айттыңыз сол кезде ә, диалогтарда кейіпкерлердің айтатын әңгімелерінде сіз айтқандай жаңағыдай жаргондар х кейде боғауыз сөздер және әдеби нормаға келмейтіндей қарабайыр болды диалогтар расымен де бұл қаншалықты ол дұрыс бұрыс деп сені нетпеймін сынамаймын дедіңіз сіз айттыңыз бірақ бұл қаншалықты үйлесімді ол қалай болғанда да бір тілдің сұлулығы біз адамдар сөйлеген кезде соншалықты беталды сөйлемеу керек сияқты деп пікір айттыңыз иә иә есімде ыы мен сіздің пікіріңізді қабылдадым бірақ Ө, бұл кейіпкер қай жер қандай ортада өмір сүріп отыр ол қандай оқ атмосфераны беру керек. сол атмосфераны ол беру керек сияқты да ал егер сурет автордың баяндауында екі жаңағыдай тілдік норманы сақтамай ауыз екі былапыт сөздермен келу ол ө, оның кәсіби деңгейінің өте төмендігінің белгісі ал егер кейіпкерлердің диалогында бұндай кездесетін болса бұл орнымен секілді мәселен біз өмірде бүгін ыыы қаншада шықпақсың Ө, бір осындай жерге бармақпысың деген секілді сөйлемейміз ғой yes. біз кейіпкерлерімізді көбінде прозада осылай сөйлетеміз ғу. ал бірақ ол шын өмірде ол олай сөйлемейді мүмкін авторлар қазір соны іздей бастады ғой деймін олардың шынайы сөйлеу керек екендігін қазіргі жастардың тілі қазіргі жас әдебиетшілердің тілі осы мәселе өткенде әлішер рахаттың шығармаларын талдаған кезде ол тіптен ашықтан ашық әдеби тілдің нормасын бұзып бағанағындай терминдер ма диалектілер ма тіпті оның көп қолданатыны кірме сөздер өте көп қолданады сосын кейін орыс ағылшын тіліндегі сөздердің барлығын солала Шіпттерлердің... берд аузымен айтылмайды өзі өзінің баяндауында өзі айып жатыр да жүр баяндауларында да жүр осылай жастардың тілдері осылай өзгеріп бара жатқан сияқты басқаларынан да байқадым қандай ойларың бар осыған байланысты енді бұл жерде жастарды да түсіну керек себебі қазіргі жастар бұрынғыдай кітап оқымайды мхм ага. тілдік жағы бұрынғыдай бай емес ага. сондықтан ол тілдік жағы тілдік тілі бай еместігінен бе жоқ әлде әдейі осындай ыы әдейі барады е әдейі, әдейі барады өйткені барад. бір жағынан оқырманға жақ, жақын болғысы келеді бір жағынан сол заман келедіодықтан әбден жалығып болған сияқтымыз иә иә yeah, иә yeah. жаңа жаңағы айтыватқандай егер диалогқа қосса ол оқырманды сендіргісі келеді ол да сондай қарапайым адам екенін ол да бір әдеби тілде сөйлейтін философ емес екендігін көрсеткісі келеді егер ол жаңағыдай әлішер рахат сияқты өзінің баянынаында қосса жастардың бір жас жазушылардың бір өзінің ізденім жүргісін көрсеткісі келетін шығар мүмкін жаңағы кірме сөздерді қолданып ә, басқа ел, елден енген сөздерді ағылшын сөздерді қосу арқылы оның өзі мен жастардан қарапайым оқырман емес жастардан сұрағанымда ол дәл солай жазудың өзі ол да бір стиль болып еніп бара жатыр меніңше бол ұнайды деп айтты мынандай сөздерді қосу мынандай бір ыыы ә, модаға қатысты дизайнға сөздер қосып жазу мә мына автор күшті екен бізге бір ә, тосын естілетін күшті қылып жазады екен деген сияқты сөздерді айтып қалды бұл жағынан да мүмкін осы жағынан қарау керек шығар ол қазіргі заманның талабы солай шығар мүмкін кезінде мысалы үшін достоевскийге де тіліне қатысты көп тиісті ғой тиіскен сынаған бірақ онымен достоевский кішірейіп қалған жоқ ыыы меніңше егер шығарма үлкен жазушы болып оны басқа елдерге аударылғанда оның тілінің байлығы немесе сөзінің бір әсем қолдану емес оның бір ойы айтатын идеясы жететін сияқты сол жағынан алып қарау керек соңғы уақытта төрт роман оқыдым бір әдейі қа, қарап оқыдым төртеуінің де кейіпкерлері жындыханаға жатады төртеуінің кейіп төрт жындыхана да төрт де кейіпкерлері біреуіне авторына әдейі сұрақ қойдым сөйтсем төртеуінің де тілінде бағанағы жындыханада жатады ішінде әңгімелеседі түрлі бар ғой енді оқиғалар бар эпизодтар төртеуінің тілінде бірде бір сол жындыхананың ішінде айтылатын сөздер айтылмайды мысалы үшін түрмеге жатып шыққан адам сол түрменің бір сөзін айтады ғой мысалы міндетті түрде жарбандар тіл жаргондар ал енді сонда жындыхананың ішінде ондай ешқандай жығырғын жоқ па олардың барлығы әдеби тілде сөйлейд ма деп да мүмкін осындай бір жасандылықтан қашқаннан кейін де жастардың тілі өзгеріп бара жатқан шығар анау әдеби тілдің нормасын бұзып содан кейін досқанның өзімен сөйлестім осы мәселеге байланысты француз тіліне yeah. байланысты айттың ғой соны айтшы маған францияда осы төрт бес жыл алдын бір ә, енді ол жақта иммигранттар өте көп қой ол жаққа келіп жатқандар мынау африкадан неден қаншама халық келіп жатыр yeah. yeah. олар ә, әрине сол француз тілін үйренді дегенменен олар бәрібір өз тіліндегі бір сөздерді сол тілге енгізеді және де yeah. сол сөздерді араластырып сөйлейді оғымдар, е, бізін, üçün, сау, бір ұғымдар иә мысалы бір орыс сөздерін араластырып сөйлей береміз ғой солай бір оңтайлы болады оңтайлы болады кейде солай араластырып сөйлейді да сондықтан ыыы былайша келгенде сол уақытқа дейін француздар осы беріге дейін өздерінің тілінің нормасын өте қатты бақылауда ұстады өте <Құз> <Құз> қатты темірдей былайша келгенде құрсап ұстады бірақ олай халыққа қиын болып бара жатыр да олай тіл дамымайтынын олар түсінді қазір еркіндікке жіберді яғни қазір француз тілі өте еркін тілге айналды өйткені француз тілі былайша келгенде қазір аса қатты қажет емес болып бара жатыр адамзатқа ше ол қазір испан тілі үлкен ііі ә, мәнге ие ә, ағылшын тілі неміс тілі жақсы мәнге ие и одан кейін мына ә, орыс тілі бар итальян тілі мен француз тілі қазір жағдайы қиындау болып келе жатыр сондықтан былайша келгенде халыққа қарапайым халыққа сөйлеуге басқаға ыңғайлы болу үшін еркіндікке жіберді Ә, тілдің нин, нормасын енді бізді жазуға байланысты келсек былайша келгенде қазіргі әдебиетте қазір постмодернистік әдебиет деп айта берейік әзірше барлығына орын бар андеграунд әдебиетке де орын бар кәдімгі ескі архаизмдерге барлығына орын бар барлық қай авторға қайсысы ыңғайлы немесе қай шығармаға қайсысы ыңғайлы жаңағы айтып отқандай жындыханада жындыханада деп айту түрмеде түрмеде осылардың барлығына ыңғайлы тілде жаза алу керек былайша келгенде және де жаза алады қазіргі жастар өйткені қазір жастар өздеріне шеңбер қоймайды Үх. мысалы мен ә, мына әдеби тілдің нормасынан шығып бара жатырмын мына сөйлемім дұрыс емес қой деп ойланбайды мысалы ә, біздің редакторлар мынандай сөйлемдерге ұм, қазір сын айтады Үх. мен ойлаймын кітап адамның өмірін өзгертетін сияқты қарап тұрсаңыз бізге былай тосын естілмейді қазір сөйлей береміз бірақ бұл орыс тілінің жазу несі я думаю что осындай осындай дегенше, а бізде қазір жазушылар осылай жазады және де соған редакторлар бізде қатты не айтады сын айтады бұл орыс тілінің тікелей аудармасы қалька сияқты, калька деп жазады бірақ кальканың да тілдің дамуына үлкен бір ә, ә, әсері бар мен ойлаймын мынандай мынандай сияқты деген ол бір тілдің ә, сөйлемнің экспрессивті мәнін арттыратын сияқты былайша келгенде жылдамдығын yeah. одан кейін ә, мысалы көсемше жалғауына байланысты мынандай да талас бар мысалы оқып бастадым деген сөз ә, yeah. қолданса редакторлар тағы әңгіме айтады да uh -huh. бірақ осы оқи бастадым деп айту керек та деп айтады бірақ оқи бастадым деген біз кітапты қолға ұстап дәл осы сәтте ә, дәл осы шақтам, мен кітапты оқи бастадым uh -huh. бірінші сөйлемнен бастап оқи бастадым yeah. бұл болады бірақ мен сіздің алдыңызда отырмын мына кітап үйімде жатыр ыыы ә, мен сізге айтамын иә кеше оқып бастадым кеше оқи бастадым деген ол бір о дәл осы шақтың мәселесі да ал оқып бастадым деген ол кеше оқығам және де сол оқып бастап қойдым дегенге келеді сондықтан осындай нәрселерді былайша келгенде бізде ә, қатып қалған жаңағы редакторлар нәрс қожабекованың тура осы мәселе бойынша пікірін оқыдым екеуміз бір мәселені оқығанымыз болу керек біз жазушылар әсіресе жас жазушылар тілдің еркіндігіне кетіп бара жатыр бағанағы бекзат смадиярдың жазған сценарийінде де сондай иә тұрсынбек ал бірақ біз бәрібір де осы бір шектеуді қойғымыз келеді иә өте дұрыс айтасың мысалы үшін калканың да оның да бір пайдасы бар шығар біз енді түсінбейміз ғой бір ұғынықты бүгінгі заманға байланысты бір өтімдірек түсініктірек қылып айтуға керек шығар дейсің ғой иә иә егер біз солай жастарға ыңғайлап солай тілді түсіндіре алмасақ онда біз тіл дамыту тіл тіл дей бергеннен ештеңе шығара алмаймыз а бірақ сен өзің мына шығармаларының барлығында тілдік нормаларды өте қатты сақтайсың ғой иә мен мен енді басқа мектептің адамымын бірақ мектебі жақсы ғой мен енді жаңа айтып тұрмын ғой мен бәлкім андерграунд әдебиет болмаса жаңа жастар әдебиетінің несі емеспін бірақ менің тілім өзіме өзіме қораш көрінеді мен тілімді өте қарапайым жұрттың бәріне түсінікті тіл деп ойлаймын мен шетінен оқып шығайын квант ақтаңдақты қара манту қазан түйнектер қазан түйнектер деген қып қысқа маған бірақ керемет ұнады ә. иттің жасы үшінші көз ол да қып қысқа бірақ ұнады ата туралы әңгіме қош бол коммунизм алхимия бағана айтуды ұмытып қой иә матрица деген осы иә yeah? yeah. қазір торғай ұшады yeah. Ә, театр теңеулері тағы да басқа есселерде тағы да басқа шығармалары жүр иә ішінде жалпы прозасы әңгімелері жөнінде ә, не айтасыңдар Досқан жаңаы кейіпкерлері тікелей бір әйтеуір бір нақты бір салаларға қатысы бар интеллекті бар кейіпкерлер болғандықтан біз оны осы руханият саласы ғылым саласында кейіпкерлерді алып отыр ғой ол да осы саладағы қаншама достарымен қаншама адамдармен жастармен әңгімелеседі сөйлеседі біледі ол ортақ Ө, біздің қазіргі ортақ жастардың өміріндегі ортақ проблемаларды соңғы осы әңгімелердің бәрінде керемет ашқан деп ойлаймын соның барлық көрінісі бар оларда жастарда қазір қандай мәселе болуы мүмкін осы досқанның соңғы біз айтып отқан матрицасы болсын ә, жаңаы квант болсын одан кейін досқан ана ә, бір орыс шал туралы соңғы трамвай ма осы әңгімелердің бәрінде қазір жастардың қаладағы өмір сүріпватқан жастардың өмірінің шынайы көрінісі бар шынайы оқып отырып өзіңді көресің Yeah. Бұл мәселе яғни көп жағдайда қазір біздің жазушылар ақындар қаламгерлер көп үн қатпайды қоғамдық мәселелерге yeah. ол қаламгердің үн қатуы керек негізгі миссиясы осы шығармашылығымен үн қату керек қой иә yeah. досқан соның ебін тауып осы ә, жұмыс жұмыстың арасында қазір 5-6 жерде yeah. жұмыс істеуге мәжбүр 5-6 қосымша жұмыс алып жүруге мәжбүр соның арасында жүріп осындай әңгімелер жазды яғни ол қазіргі өз қазір yeah. өзі замандастан қазіргі қоғамға қатысты өзініңортаснд жүргн үн қаттыиә шын мәнісінде ал сол көріністердің бәрі досқан шығар қазіргі заманның көрінісі қазіргі ә, заманнан бөлек қазіргі дамушы елдердің көрінісі былайша айтқанда қазіргі қазақстанның көрінісі егер ә, досқанның кейіпкерлері жаңағы матрицасында ол жақсы физик ол білімді физик ол интеллектуалды физик та бірақ ол қазақстанда өмір сүреді егер ол басқа елде өмір сүрсе америкада өмір сүрсе ол бір стартапты ұтып алып соған бөлінген ақшаға ыыы тәп тәуір өзінің жұмысын жаса алатын еді бірақ ол қазақстанда өмір сүреді сондықтан ол әкімнің стипендиясын күтуге мәжбүр өткені өйткені оған ол ғылымға баратын жолда дұрыс қойылмаған иә yeah. ол айналысатын ғылым әлі дұрыс дамымаған сол сияқты кез келген әңгімесінде оның қазіргі біздің қазақстанның қазіргі дамушы елдердің ә, жастары болсын үлкені болсын қалай өмір сүріп хм әдемі суреттейді дауыс жас прозаиктердің жинағы туралы осы хабардың басында айттым осы еңген енген он жазушы тізімін келтірдім оқып бердім осы он жазушының ішінде бақытбек қадыр досқан жылқыбай арман әділбек есбол нұрахмет әлішер рахат темірлан қылышбек сафин ақтай жәудір нартай санжар бекжанов ы ә, берікбол батан бәрі жазып жүр ма бәрінің кітаптары шығып жүр ма шығармалары жарияланып жүр ма өзіңмен қатар жоқ берікбол батан дейтін жігіт мысалы ә, бір роман жазды содан кейін қазір мүлдем үнсіз санжар бекжанов ол да үнсіз сафина ақтайды мен білмеймін бірақ кім жәудір нартай жазып жүр Әлшер жазып жүр темірлан қылышбек темірлан қылышбек бір роман жазып жатырмын деп алдында сөйлескенімізде сөйткен бірақ әлі бітірген жоқ бақытбек қадырбен есболд нұрахмет әдебиеттің процесстің ішінде жүр иә ішінде жүр ол өздері хабар да түсіріп қояды иә ютубта иә иә yeah. әрі өздері кітаптарында шығарып жатыр әрі әдеби процеске араласып өздерінің кейбір наразылықтарын да жолдап қояды ереуіл де жасап қояды yeah. былайша айтқанда Ә, арман әділбекші арман әділбек жазып жүр мен mm. енді осы жерде бір өзімнің қатарым туралы өзімнің нем туралы айтып өтсем деп mm -hmm. ә, ә, мен жаңа айттым ғой кванттағы алаң мәселесі асығыстық мәселесі бұндай мәселелер әлеуметтік мәселелер менің қатарластарымың бәрінде бар Uh -huh. барлығында ертең күнге деген ертең қалай а, жа, кредит төлеймін болмаса басқа нәрсе болмаса пәтер ақымды қалай төлеймін деген uh -huh. бүкіл ойлар бәрінде бар да және uh -huh. де дәл сол өзіндегі алаң бір қоғамның болашағына деген алаңға ұласып кетеді uh -huh. осылай кете берсе қалай болады деген жа? Uh -huh. сонда ә, жа постмодернизм дегенді біздің қазаққа ыңғайлы не терминмен жеткізу деген мәселеге келдік айтып өттім ғой ә, 2000 жылдардың екі мың оныншы жылдары ма екен мақсат мәлік жазушы иә yeah. бір uh -huh. сөз айтып жүрді алаңизм деген мхм uh -huh. алаң білемін былайша yeah. енде мен қазір соны ойлаймын біздің тәуелсіздік кезеңінде тәуелсіздіктен басталған бүгінгі күнге дейінгі әдебиетті сол бір мақсат ағаның терминімен атауға лайық бірақ бәрііз біз әлемдік әдеби процестен бөлек кете алмаймыз ғой бөлек кете алмаймыз досқанның да еркін шығармашылықпе отырып бір әңгіме жазбағанына бір жылдан астам уақыт болып қалған болу керек ага, шамасы ага. дені менің білуімше роман жазғысы келіп жүр иә yeah. дені роман жаз және қазір роман өте жақсы оқылады әлемде роман жақсы оқылып жатыр ғой иә yeah. иә сонымен барлығында романның идеясы фабуласы толықтай қалыптастырылған қойы дәптерлерінде бет бет бірнеше беттік жазылған дайындық дайындықтар бар бәрі бір ғана нәрсе сәтін салатын бізге екі үш ай ештеңе алаңдамай романға деген мүмкіндік күтіп жүр кіммен сөйлессең де роман жазғысы келеді және соған жетсе екен сол ірмабәрекелді бәрекелді өте жақсы менің де ойым сол қазіргі жастар жаңағы өзіңіз айтып өткен дауыстағы жастардың барлығымен таныспын барлығы да сол дауыл алдында тыныштық күйінде жүр қазір яғни мүмкіндікті уақытты күтіп жүр жақсы роман жазуға жақсы бір үлкен шығарма жазуға деген дайындық үстінде уақыт жетпей жатыр бір ерлік жетпей жатыр бір ерік жігер жетпей жатыр деуге де деу -деу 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 бола ма жоқ әлде рухани нәрсеге й ерік жігерге байланысты ер емес ай былай айтсақ мысалы үшін мына пауло кело деген жазушы бар иә yeah, сол yeah. өзінің алхимик деген атақты шығармасын жазады да yeah. былай түсіндіреді ол өзі жас кезінде ақын болған мх uh -huh. сосын бір рок жұлдыздарымен қосылып бірнеше әніне сөз жазғанда содан жақсы ақша түскенде бірнеше пәтер сатып алған мх сөйтіп ол барлық пәтерді жалға беріп одан жақсы ыы не түскеннен кейін ақша түскеннен кейін жұмыс істемей үйінде жатқан бірақ оның арман жазушы болу болған бірақ ештеңе жаза алмаған ақшасы бар мүмкіндік туып тұр бірақ идея жоқ сондықтан ол күтіп күтіп жүріп бір журналист әйелге үйленеді сол бұны бір бөлмеге қамып қойыпты сонда екі ай бөлмеде қамалып отырып бір нүкте сала алмадым параққа дейді бірақ айналып келгенде жазып бастаған Mm -hmm. содан ә, қазіргі енді жақсы болсын жаман болсын қазіргі күнде аты бар алхимик деген шығармасы көпке танымал mm -hmm. мынау әдебиеттің әңгімесі мен байқаймын осы хабарларды жүргізіп жүргенде таусылмайды екен айта берсек мынау онша қалың кітапта емес бірақ осыны түгел қамти алған жоқпыз шет жағалап шет жағалап ыы ә, біраз айттық осы талқылаулардың барысында осы досханның жаңағы аталған әңгімелерін талдау барысында сонымен бірге өзінің қатары ең кейінгі буын ғой осы жаңа қадам басқан солардың шығармаларын талдау барысында мен бір нәрсені байқадым қоғам орнында тұрмайды ғой бәрі өзгеріп жатыр бәрі заманды өзгөріп өзгеріп жатыр біз классиктерге байланып қалғанбыз біз классиктердің кеткіміз келмейді ал енді осы жастардың бойында соған бір протестік процестер жүріп жатқан сияқты біз сол классиктерден кетуіміз керек біз ол байланып қалмауымыз керек біз жаңаруымыз керек біз жаңалыға келуіміз керек біз мынау жасанды интеллект заманының жазушылары болуымыз керек және ол бір жансыз дүние емес өзіміздің энергиямызды беретін сөздің энергетикасы көрінетін сондай жазушылар болу, болуымыз керек деген өздерінің талпыныстары ұмтылыстары талаптары бар сол үміттері ақталсын сол талаптары орындалсын деп тілейік кітап оқыңыздар ағайын